И сен, месез дуслар. Сәлем, малайлар, кызлар. Жылытты бугай, бүтән салкыннар булмас, әй майдар. Хәзер интернеттан карайбыз. Юк, интернеттан баш тартабыз. Нигә? Жайлы бит. Ни беләсең килә? Ашасың да карыйсың. Календарда интернетсыз көн бар. Кем аны уйлап тапкан? Британия уйлап табучылары. 2001 елның 7 январда алар интернетсыз көн уздыра. Көні бойы интернетқа бір ғана минут қада кіріп қарамасқа? Бүтінней ұнытып тұрыға бола. Неше кетіп? Орамда ойнарға, китап оқырға, киноға, зоопаркқа, музейға барыға. Мен кеше интернеттан динозаврлар турында оқыдым. Интернетсіз, сенем динозаврлар заманда өскенін ағышларын көресін келемі? Олар қазірде бармы? Әлбәтті, қорыйбыз. Динозаврлар заманда өскен ағышларының бірсі араукария, мәңгі ешілі ұлыслы ағаш. Табиғатта ол 80 метрға жете. Хәзірді Австралияда Яңа Гвинея отырауларында өсе. Оны көрір үшін шылай ирақ барыға да керекмей. Араукарияны Удмуртияда да көріп бұла. Ижовскидан ирақ болмаған сәлемітләндіру жұртларының бірсінде қышқы боқша бар. Қызығай ма? Қышқы боқша. Әуізінде тропикларда өсе тұрған ағашлар ешіленіп отыра, шешек ота, жеміш бере. Ол 1979 жылда барлыққа келе. Өсімділеріні Адлер шаһарынан қойтыралар. Шылай ұрлықлардан өстірелер. Туя ағашын шылай өстіргенлер. Релек өсімдіктерден мұнда папирус та бар. Оннан әлік қағаз ясағанлар. Тағын манстыры. Табиғатта 20 метрға жете. Ағашларға өріліп өсе. Қышқы бақшада ең матур шешеклерінің бірсі стрелиция. Оны тағын жұмақ құшы деп те ертелер. Шыннан да қорағыз әлі. Қышқы шаған бейт. Ол елға 2 тапқыр, декабрда һәм айда шешек ата. Қыш күні аңа қарау, өзі бір күңілі. Интернетта реликт ағашларының рәсімегіне болса, қышқы бақшада оларыны көрігі һәм тұтып қарарға бола. Айдар, сен интернетсіз неше күн тұра аласың? Бүгін тұссам, бір күн әуізең. Ой, білмейм. Әсіз, дұслар? Неге сұрап тұрасың? Арабызда аңдай малай да, қыз да жоқ. Әмен бар дейм. Кім? Хәзір, өзің көрірсің. Ол біздің көптенгі танышыбыз. Рүстемнің компьютерға есі кетмей, әнесін ол дейп аптыратмейді. Қойбір малай қыздар кібік ойынға берелерге интернет шүрттерінде отырғаның уақыты да йоқ. Ертік ғымын білім мәктәбінде фәннәр үйрені, аннары музыка дәрістеріне егіреп. Музыка мәктәбінде ұзықырақ болам. Башта баян, аннары оркестр, аннары фортепиано, аннары композиторство. Преподаватель Мирель Суровна менің талантны күреп, мені на композиторство записала. Чарезов Сергей Николаевич Кайырим. Рүстем ұзған елінің сентябр ойында күйлер яза башлаған. Бірінші этюдын күзге бағышлаған. Мектептен қойтып, үй үштерін құрауға синтезатор ортына отыра. Тілегі яңа күйлер жат ету. Рүстем 5 ешінден музыка мектебіне ерей. Гүзел татар халық жерхан бию ансамблінде жырлай. Мен үш музыка инструментінде ойнаймын. Баян, баянда, балалайкада, фортепианода. Рүстем түрлі конкурсларда, фестивальдарда қатынаша, бірінші орын үшін дипломдарына да 20-ге яқын. Оларға орбай толмай әзірлену керек. Шоңа да Рүстем қолынан баян, балалайка түшмей. Дүріс аңа компьютерда керек, яңа күйлер жазу үшін. Атағын компьютер ярдәмінде нені дабылса музыка құралында ойнарға үйренерге бола. Әмі компьютер шын музыка құралын олыштыра олмейді Рүстем. Бір күн әкін түгіл, әйтуінші, бүтінде интернетсіз тұрала ол, яратқан шығылы бар. Нинди қошлар ең қаты салқынға түзе? Қазір қорым. Интернетсіз.
Аузың біләсің мұсын? Қоз білән үрдәк алар 110 градус салқынға төзе. Өзіңді интернеттан оқыған сыңдыр әлі. Әбейім әйтті, сен мені ненде сынамышылар білесің? Қостым шығын қонат астына яшырса, сол қым бұла, сенің шырат. Үрдәк бір ояғында тұрса, суық бұла, сенің шырат. Қазір-қазір қорайым. Қорама, дұслар, интернетсіз вақытны файдалы ішке бағышларға бұла. Бізге де файдалы ішке кірішірге вақыт. Нәрсе шылбіз ілірабы. Зимлік есарбыз. Бізге айда жылы, рәхәт, қары вақыт ұшырға бар. Әміне құшларға құш күні, ауыр. Күз күні құшларының көбісі жылы яққа ұшып кетелі. Қорылығашылар Африкаға, сыйыршықлар Францияға. Шепшықлар, көгершіндер, піснәклер бізді қолалар. Олар құшқа әзірләне, ұзын жылы қорылар өстірі. Құшлар нық салқынларда қабаранып отыралар. Неге дейсіз мі? Үшқанда олар туңа, әте отырғанда қорылар арасындағы хауада тек тұрып, құшларыны жылыта. Туңмасын үшін құшлар тәпілерін, тұмшықларын да қорыға яшырәлер. Туңмас үшін оларға ұшырға керек. Олар ағашыларда қалған жемішілер білен тұқлана. Мильяш яраталар. Құшларға күшілер де болышы. Дұслар, әсіз жемілік ясап үлдегіз мәлі? Үлгірмеген сіз екен бізге құшылығыз. Жемілікні ағаштан, картон тортмалардан, пластик шүшелерден ясырға мүмкін. Біз жемілікні пластик шүшеден есіліміз. Міне біздің шүше, бізге тағын керек қойшы, қам пішақ. Кіріше біз мән біліні? Айы. Қазір біз бұшта қойшы білен аға сызабыз. Сәрге жайлы болсын үшін, біз қойшы білен іс есіліміз. Қазір пішақ білен тишік есіліміз, ләкін бұл үшіні үлкен нәр білен үштарға керек. Тишік есіліміз, қазір енді қойшы білен кісерге бұла. Құшыларға кірерге жайлы болсын үшін, біз аның яртысын кесеміз. Біріншісі әзір. Қазір екінші қайда сен есіп қора. Бұлдырасың? Жемлік әзір ма? Әзір. Бұлдырдың. Қашылардың сайлар ұта? Кіснәклер, тұқыранлар, тұңмай, қара бұрыклер жилек жемек, шепшіқлар, тары ярма сайлар ұталар. Дұслар, есігізді атытығыз. Құшларға ипи, хәм тұзлай берлер берірге ярамай. Құшларға азықны вақылап берірге керек. Мәне біздің бұл жемеш, біз әне қазір шүкіш білен вақылайбыз. Дұслар, білесіз ме, құшларға қарап, ауа тұрушын білерге бола. Шепшіқлар бірге шырқылдаса, күн жепшік бола. Піснәклер ертеден сызғырса, суыта. Құшлар ағаш башында отырса, жылыта. Салқынлар жетті, құшларға ризық табу ауыр. Дұслар, сізді біздің көбік жемлік есіп әлерге ұнатмағыз. Дұслар, құшлашырға вақыт. Сізді тапшырды қатнаша аласыз, ВКонтакте шерттерінде көңілікің робетіне кірегіз. Шында язығыз, күтәбіз. Сау болығыз.